Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз стиралканың LG маркасына очистка барабана жасаймыз. Міне, машинамыздың осындай жерлері кір-кір болып кетеді. Күніне бір рет, екі рет кір салсақ та. Мен калгон салып жіберемін аздап. Сіздер салмасаңыздар да болады. Машинаның функциясы өзі тазалап береді. Но мен салам. Стиралкамызды қосып аламыз. Мына жерде жұлдызша батырмасын 3 секунд басып тұр деп айтылған. Осындай басамыз, өзінің функциясы шығады. Кейін қосамыз. Міне, көріп тұрғандарыңыздай кір сулар шығып жатыр. LG машинасы өзінің функциясы бар. Барабаныңызды осылай тазартып береді. Осы функциясымен айына бір рет тазартып тұрған дұрыс. Міне, көргендеріңізде машинамыз тазарып болды. Басында көргенде мына жерлері лас болатын. Енді өзінің функциясымен тап-таза қылып тазартып берді. Жаман иістері де кетеді, сіп-свежий иіс шығып тұрады. Бұл видеом осы функцияның бар екенін білмейтін адамдарға. Видеоларым ұнап жатса, лайк басып, подписка жасап, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.